Қазақстанда алдағы 3 жылда 24 ет комбинаты, 20 сүт өңдеу зауыты, 23 құс фабрикасы салынады. Тағы бір қант зауытын іске қосу жоспарда бар. Ауыл шаруашылығы министрлігі бұл бағытта 22 жоба әзірлепті. Олар кезең-кезеңімен келер жылдан бастап жұмыс істейді. Президент тапсырмасынан соң салада тағы қандай өзгерістер бар? Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша нендей шара қабылданды? Тілшіміз сауалға жауап іздеп көрді. Сала министрлігі президент тапсырмасынан кейін білек сыбана кіріскен алғашқы шаруа тәтті түбір алқабының көлемін арттыру болды. Қазақстанда бірер жылда қант қызылшасы дақылдарын егу 60 мың гектарға дейін ұлғайтылады. Бұл жаңа суармалы жерлерді іске қосу есебінен жүргізілмек. Ел диқандарына тағы бір қолдау, қызылшаны сатып алу құны 30 мың теңгеге көтерілді. Бұрындары бұл баға еңбеккерлер шығынын еш ақтамаған еді. 2021 жылы зауыт пен мемлекет бір келі қызылша үшін 20 теңге төлеп келген. Енді биыл шаруаларды қолдау мақсатында биылдан бастап мемлекет қант зауыттарының сатып алу бағасын ұлғайтты. Енді зауыт 15 теңге, ал мемлекет субсидия ретінде, мемлекет қолдау ретінде 15 теңге төлейді. Осылайша бір тонна қант қызылшасы үшін шаруалар 30 мың теңгеден алатын болады. Қазір Қазақстанда іске қосылған 7 қант зауытының 4-еуі ғана жұмыс істеп тұр. Жетісу және Жамбыл облыстарындағы өндіріс ошағы жүктеменің 31% ғана жабады. Еліміз 90% импорттық қантқа тәуелді. Демек, қант өндірісін 7 есеге 254 мың тоннаға дейін ұлғайту, қант импортын 32%-ға төмендету күтілуде. Тауар өндірушілерді қолдап, жаңағы қант қызылшасының егіс алқабын көбейту керек. Ол өз стратегиялық өз маңызы бар дақыл ол. Ол саяси дақыл. Өйткені әр жаңағы ауылда, әр ауданда, әр облыста жаңағы жоспарлы түрде егіс көлемі көбейетін болса, ол жұмыс күші деген қосымша. Қазақстан қант саласын жандандыруға қомақты қаржы ресурстарын салып отыр. Министрлік қолға алған шараларды іске асыру бәсекеге қабілеттілік деңгейін едәуір арттыруға мүмкіндік береді дейді. Отандық тәтті өнім өндірушілердің өндірістік қуатын арттыруға да көмек болады деп пайымдайды. Камшат Мухамеджан, Ринат Өтеев, Данияр Омар, Алматы арнасы, Нұр-Сұлтан.